feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down.
our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the just. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on. Extra action game. Yeah, again, exclusive.
Gaming, bir команда қазір СФ. Зона кім керек? Күшті болса жақсы ойындар қыраттан да жігіттер сол балалармен ойнасам да әмесімен ойнасам ба жігіттер дегенмен тегі бірдей болған жерге кірмеңдер шығарып жіберуіміз мүмкін себебі тегі бірдей болғанларды ерте кіріп жайласқаларды бізде құрмет етеміз, қолдаймыз. Нукос қазірде гранатаға түсіруде. Ой!
yoqqa attang go'simiz yeb qoldi jigitlar aytmasam jigitlar qo'lay emas tez bosib oladi jigitlar shu yerdamiz bu yerda minus Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra.
Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Oh. Hi, everyone. Okay.
біледі олар. Қазір ереке. Так, жігіттер, баршаға ассалаумалейкум. Қазір. Уже лобби ашылды, жігіттер. Шақырып атыпты, көріп тұрсыздар. Так, жігіттер, уже ашық. Таймыз ба? Да, кешіктік дегенмен. Әрқандай жағдай болса ям жігіттер. Ақырына шеккен поддержка тұрғалам. Баршаға рахмет. Давай біргеміз ғой жігіттер. Так, қазір сіздерге ID пароль берем. Таймыз ғой, ID пароль бере жақпан жігіттер. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Да, го жігіттер. Лобби бар, күнде ашылатын адам өзі алдынан анық болып тұрады жігіттер. Ана ютубтағылар байқап отқанлар үшін жігіттер тасталынды өзі. Так. Так, мажықта.
Так, баршаға ассалаумағалейкум жігіттер. Да, уже толды.
Так, жігіттер. Бізге Ронин. Жалғыз ба? Да, 18 команда. Любой игрок. Так, VIP. VCF. Яқ, VIP пен VCF өз орнында емес. Сонда қайда? Да, өз орнында екен. Ай. Хибип. Моп, так. Екі нок. VIP байқамай қалды. Да. VIP, IDOS, Closer. Да. IDOS, Closer, епледі. Да, маман, нинза жүр ғой, нинза болып жүр ғой. Да, маман YouTube. Нок. Қырғын батыр ғой, вообще қазір. Самурай, Айдос қарсы. Айдос! Жоз, Айдос, арқайым болып жүрсің ғой. Бір ойнен өзінде қаншама ошибка. Нок. Епледі. Окей.
Game of Hunters. Чё за реакцияң отырып қойған ғой сен? Окей. Сафари ұзақта жалғас. Тылая мируқлары. Кімдер бар жігіттер картамызда? Медведь. Бақти Абдулаев. Да, жігіттер, баршаға салам алейкум, ендігерге отқан. Да, бізде ең арзан юз сервисті бар. Телеграм канал, да. Сол жақта алсаңыз болады. Да, әр кезде әртүрлі скидкалардан келеді жігіттер. Бірақ қазірде қатып қалған ценадан ARP 300 суы бар. 53 мың сомға. Одан кейін жігіттер 355 суы да бар, 51 мың сомға. Бірақ скидкалар келеді. 455 UC 57 мың сом, 420 UC 420 UC 55, 450 57, как 480 UC как 59 мың сом, как сондай скидкалар келеді жігіттер. Өзіңіз тексеріп тұрыңдар, қашан келсе сол кезде алсаңыздар болады. Күнде скидка бізде жігіттер. Жоқ қой ондай ешқандай, именно сіздерге тек сіз үшін скидка қылып береді. Кайф қылмайсыздар ма жігіттер? Да, крупный алушылар оғана пайдаланып қалсаңыздар болады. Скидкамыз қашан таусатынын білмейміз. Так, сол үшін арқайын болып қалмаң жігіттер, сеніп қалмаң. Әр кезде әртүрлі скидка келеді бізге. Бірақ вечный скидка бар. Қай түрінен болса да әйтір қолдан келгенше қаламыз. Sunset. Full open ғой, Sunset. Да, Цеза. Шотник. Каркаркапак. Как капитан, а? Да, задак. Топ-прыга не бар. Топ-прыга задействовать. По кайфу. Как? Скоро турнир болады жігіттер, сол үшін таярлық қол отырып әмесі, баса-бас. Түрлі тактика бәрін тексеріп, өз үстінде істесіп, сондай өсудің тоқтамай атқан балалар именно осы жерде. VIP, айдос, клозер. VIP клана, жігіттер, VIP қазір көл. Көреміз қазір випті 2-ге 4 жағдай. Квами бар. Нок клозер. Так, минус. CF Sports, как джасик всех. Программная кола минус. Нешекарта жігіттер, как қолдан келгенше үлгер алғамыз жігіттер. Эрангел, Мирамар карталары болады. I wanna kiss me in the field.
Да, слот бар ма, брат? Да, слот жігіттер үлгері алған. Пусяв номер один крыся. Жігіттер иман такасы жерді байқап қойдыңлар. Да. Жасик білдірдің ғой. КХЗ. Год. Хан минус. Sunshine. Хан. Неси. Хан 0. Почти уже минус. Бұны крыса демек қойын бірақ жігіттер. Алты команда бізде. 12 игрок. Да, зонаға да көру керек. Файт қызық отыр бара. Gold knock. Ең Sunshine'да имканият. Да, дейм біздерге көрінеді жігіттер, оларға көрінбейді. Дейм конкретне көрінбейтін дейм. Біздер наблюдениеден жігіттер. Сол үшін. Да, бірінші ДБ сатылған керек. Крыса емес, бесе. Просто сондай болып қалды жігіттер. Ne, Sunset. 5 kill. Yo. Кросс деген еркімізді төртеу. И команда салды. 13 kill. Так, Эвил, Нотвилот, Медведь. Крылпак, Псех бар ол жақта. Его Фантерс келді. 5 команда жігіттер. Сол үйірлерімізді бар. Дуо үйірлерімізді бар. Жасы. Псех. Бұрамыз кәжелік алған. Жасикті қоймадыңдар ғой. Да, офисте можете. Там вообще не рассмотреть. Принц. Чё за брё? Медведь порожали? Да? Тактика галактика. Медведь. Да, мен түсініп қойдым ғана.
ЛХ, тема фантастика көрді жігіттер. Да, адам игроктар санына қарайтын болсақ, топ тема фантастикадан көретінге ұқсаймыз. Бірақ жігіттер Вангаң еркек емес пе? Алдын айту қиын. Әртүрлі жағдайлары болады. 5 команда елі. Ал, Карақалпақ бір өзі. Осы жерін, алға жерін іздеуде. Ой, қоймадыңдар ғой. Минус. Зачем деген жүрген? Всех. Ой, чё за? Кетті ғой. Тема фантастика жігіттер топ. 16 килл. Топты алып кетті ғой жігіттер бүгінгі бірінші ойында. Тема фантастика 16 килл. Адаспасам кеше жігіттер тема фантастика топты алып еді. Сол кезде 12 команда есебінде 21 килл. Тема фантастика кеше күнде. И бүгін және жігіттер тема фантастика топ. Да. 16 килл, тема фантастика. Қола отырам жігіттер. Сразу екінші ойын. Уақыт жөнмейміз, себебі кеш басалды. Так, жігіттер, бізде VCF eSport так үшінші орында. Келла 0, Жазиктен 3 килл, Фурканнан 3, Психтан 3, и команда есебінде 9 килл. Топ 3, VCF eSport, как 4-ші орында Маман YouTube, 2 килл, Медведь 3, Ашира 3-0, Самурай 0, и команда есебінде 5 килл, молодец, топ 4, и топ 5 жігіттер. Тут гейминг Такеш, 101, Ямбо, Хайбек, Карақалпақ и 2 килл. Ал 6-ші орында КХЗ бізде Джоха 3, Саншайн 1, команда есебінде 4 килл. 7-ші орында VIP Қалынкөл, как 7 килл. И 8-ші орында Карақалпақ 2 килл. Ал
9-нчы орында жігіттеріміз ТДМ 0 килл, 10-нчы орында Депштем КРК 2 килл, Сафарина 95 регион 4 көл кланы ироклары жігіттер 11-нчы орында бұл Шақынбектен 6 килл. Таланты сондай сол 12-нчы орында 0, 13-нчі орында 4 килл. Дейін жазайды ғой. 14-нчі орында 13 eSports как 4 килл. 15-нчі орында Бро кланы ироклары 7 килл. 16-нчы орында Десек eSports және 2 килл. 17-нчі орында Қарапайым Қарекен 6 килл. 18-нчі орында Вирусус Гейминг 13 аура саны 2 1 килл аурадан. Жаман емес қыз балалар, үйрекіміз. Давай, аура, сен одан да артын қыла аласың, көрейік қане. Ярко олды сируклары, как не болды. 19-нчы орында 2 килл, 20-нчы орында 0, 21-нчі орында 0, 22-нчі орында 4 килл, 13-37 рока Кокодан, 13-37 ироклары 22-нчі орында. ANX 23-нчі орында алып кетіпті, 1 килл, 95 клан ироклары және как 2 килл мені. 24-нчі орында 5-нчі орында 0. Жігіттер тема фантастазады топа дейін 16 килл зәмені. Да, жігіттер, давай қола отырамыз. Бұл жерде Миран ең көп килл юрок, да, Элхам ең жақсы юрок, Кросс, да, ақырғы точканы қойды ғой жігіттер гранатамен. Так, и последний кровь, ақырғы килл есі, последний уничтожение. Да, командасына топ не алып бере алды. Кросс. Да, гранатасы менен. Так, жігіттер, таймыз ба? Кейінгі ойын. Да, жігіттер, оған не 100 қылып тұрайық. Кеттік. Мен сіздерге ID пароль айтамын. Да, ID тайын жігіттер. Давай 100 қылып тұрайық жігіттер, оған не дөңгелек қылып жіберейік. Да, аржа керек емес. Давай жігіттер, 100 қылып жіберейік оған дейін. Қиын емес қой.
Давай жігіттер 100 қылып жіберейік қане. Жыр емес қой жігіттер, қиын емес қой. Айыр жүрмейсіз ба? Так. I wanna kiss me, I feel alright. Да, жігіттер. 100 болсаңыз састап беремін жігіттер. 100 лайк болайық қане. Бірге болып тежіккен жігіттер. Сразу састап жіберемін. Енді мына ютубта актив болып отқанлар үшін жігіттер от души. Сразу састап жіберемін жігіттер. Сразу. Басуды ұмытып кеткендер басып отырамыз, е? Болмаса қыздарыңыз састап кетеді жігіттер. Да, баспай қалар жігіттер. Да, кетті жігіттер. Сразу ашылады. Қайсы зона ойнаймыз жігіттер? Мирамар картасы болады. Да, жігіттер, лайк баспаған, подписация баспаған жігіттер, каналымызға ағзылмағылар. Бот. I wanna kiss me, feel alright. Так, жігіттер, давай бір лайк. Ой, жігіттер, баспай отырмыз ғой? Папам айтайын, бот екенсіңдер дейді. Өлтірістер, а? Давай, жігіттер, давай. Басып тұзай қана лайкларды қоллап. Давай, кеттік. Давай, 110 жігіттер. Да, чо, 30 адам отыр жігіттер. Басыламаймыз ба? Давай, кеттік. Қызық болады жігіттер ойын. Прак. Чо за ойдыла? Қалай жағаматсың? Да, жақсы. Қалай, сорасы отыр? Давай, жігіттер. Митингке шығып кетпең жігіттер. Есарем оны. Да, жігіттер, басқа мүлеттерім бар практымызда. Сіздер актив болуыңыз керек, жігіттер. Өзіміз қолдауымыз керек қой, жігіттер. Қолдап отқан баршаға рахмет, жігіттер. Қарпақ, кейбір спортатынан. Қалай жарамыз. Жақсы шүкір, қалай амасар ма, хармайында. Бар болың, бұрдан, амасар ма. Так.
Bunda seksualniy ник bo'lsa jig'jar chiqib ketasizlar. Da, bir desam kelishib qolib jig'jar. 5 4 3 2 1 ketdik. Давай. Tassalda jig'jar ID parol. Telegram mayimini kechtasam jig'jar. Daxil boqsalar. Pornografiya hech narsa yo'q. At solay bo'lsa bo'ldimi? Qiziq emas bu. Da, daxil boqsalar. Davay ketdik. Bas sayamiz. Так, жиг'jar уже to'ldi почти. To'lsa boshlanadi, bilasizlar.
қиярда шығарып тұрған. Қияр кімнің командасы екенін білмейсің ба? Аура не дейді? 21 слот бір мерса кик қылып берса, инсайдына басқа. Аура, енді кеш, Джекон дегенді алса командасымен ойнайық. Командамен ойнайық арқан. Хиросима, братан, үзір. Кеш көрдім. Да. Сразу толып қалады ғой жігіттер. Озат мүмкін жоқ, тезірек болмаса басқа слот қоту керек қой. Да, бізде Мирамар картасы. Даже жігіттер айди пароль бар ғой. Так, телеграмға тастамапсам ғой, жігіттер. Да, телеграмға тасталмадым даже. Соң өзіне үлгере алмайсыздар. Даже ұмытып та кетіпсіз ғой. Да, так үлгеру қиын болады деп өзі. Да, басқа жақта едім жігіттер. Как үйге арейін, как тоғызда жетіп кеттім. Файтты көреміз. Да, жігіттер 2-3 күннен кейін фулл үйде болғанмын. Полностью практауым етеді. Қызық болады ғой жігіттер. Басқаша темпте өтеді ғой. Аха, нок. Цеза еді ғой, Цеза. Қызыл қалпақша өшіп тұр. Омико. КХЗ, братва. 13. Кімдер құтырып атыр тоғы жерде? Омико бақылды. Командаластарда бар. Псих, инсейн, аура. Және кімдер бар жегетер? Көреміз. Ярко бізде бар. Иско, Нокос, Зико, Хиросима. Да, Иско. Так, ярко фул желі салған. РС, братва. GTM, MG, так, қарапайым бар екен. Қиярда бар. Разилов. Да, жүйдер қарапайым бар екен. Фул. Разия, қолбай, Ляко, Марко.
Низат бұл. Да, жігіттер низат. Прак бұл. Да, жакпен мен құралбай. Кім болсын бұл, тұрғызын алама. Құтқара алама. Так. Жако! Викинг. Так. Аха, командасы Арнуак. Ал бұл жақтан теп-топ. Мұратва кланы. Ирока. Да, бұл да топ ирокларымыздың бірі жігіттер. Топты биясып қойып бұл. Да, Марко. Тұрғызуын ғайып. Да, Джако. Минус. Без килл. Братва клан игрока. Ереке. Есеп еспортта. Файтшиктер. КХЗ. Командасы мені. Да, бұл жерде Юсеф еспорты жеп тосады дегенмен бар еді. Өзін көрсетуге мүмкінет 7-ші номер. Бұл 7-ші команда ғой, КХЗ. Да, сатшай. Қалай мини-мәжіктер қалай атуда үйрет қойып отыр ғой бізге. Қашу керек! Саншайн, да, епледі. Да, всех. РК, НКК, КК. Так, инжектор. Жетем клонер пора. Ассаламу алейкум, стримгомет, Азым Хан Амангелдиев. Алейкум ассалам, жігіттер енді баршыға. Енді келіп отқан баршыға. Ассаламу алейкум жігіттер. Бұл Extraction Game каналында. Қаралпақ киберспорт игрокларым менен PUBG бойынша жігіттер. Практика турнир үшін таярлы жігіттер. Көңір класс террорды көреміз жігіттер әзірде. Да, Extraction Game медлі болу да қиын. Бірінші келген болсаңыздар, бірінші көріп тұрған болсаңыздар, сол үшін подписаться басуды ұмытпаңыз жігіттер. Бізді жүйкол өтіп жоғары. Да, жігіттер, подписаться басып басып қоямыз, қола отырамыз. Орегон 95 клан ируклары.
Чоза, аурадан бот дейсіздер ме? Драк. Знаем, мирухлар да бар. Önce испортить. Не болды. Айта береді ғой. Так. Айра, драк. Толсы команда бізде. Чё за гонза? Тұр, машин жарылады қазір. Тұр. Тұр. Так, Бека. Жалғыз. Фул скотқа қарсы. Үште. Да, қалай желашыла, игроклар. Болды. Так. Туда Азатбек, Физико, Боровский, Зафар Соло. Да, қайсы командадан топ көреміз жігіттер. Джага еді ба. Вайдла, нок, НКК игрока. Сонаға кіргізбегі әрекет, Джагадан. Чоза, ярко бар ғой жігіттер бізде. Фул еще. Да, бұндай жағдайда қолдан бермейді олар. Спыляемыз. Зико, Макус, Хиросима, Иско. Да, Хиросимадан Туркел. Нок.
Да, жагатын отқан жоқ. Көреміз. Тодаям игроклары төменде. Фуркан да бар бұл жерде. VCF eSport 5 команда өзде, Фурканнан 6 килл. Да, VCF eSport абырой үшін жігіттер өзі күреседі. Ұмытпау керек, зонаға да жүру керек. Фуркан, Физико, Зафар. Ой, граната аяқ астына келді. Кеттің ау дейміз. Зафар! Аумин. Ай, кедергі. Қалай көрмеу мүмкін. Да, және бір өзі ұмытып қойған керек еді, командаласаң келетін. Жагатнок. Yok etti. Минус. Ярко читерло. Тут команда. 8 игрок. Ярко. Фул елі. 5 килл. Бұл самды Хиросимада. Да, тодаям. Бізде таза команда елі тобани алған жоқ. Да, өсу бар. Ең соңға орындардан жоғары қарай көтеріліп келді. Әр пракымызда. Да, енді ярко фул. Көреміз, тодаям. Бәлкім ярко командасын алып кетер. Да, ярко. Ярко жігіттер. Зика жоғардан бақылап беруде. Ярко әзірде фул. 4-ке 2. Да. Команда капитанына Хиросима. Да, бір ғана игрок қалды. Физико. Және. Өз-өзімен минус. Так, жігіттер, ярко командасынан топ. 13 килл. Да, екінші ойын. Бірақ ярко командасынан топ. Да, сонша үмітсіздіктерден кейін жігіттер кеуілді шөктірмеді. Міне топты алып тұрды ғой. Так, ярко ол бес клан игроктары. Топ бізде 13 киллмен. Нокос 5, Иско 1, Зико 2, Хиросима 5. И команда самында 13 килл. Екінші орында Тодем игроктары. Физико, Зафар Соло, Азатбекта, Арабский екінші орында. Так, 1 киллмен Тодем. Да, жігіттер, бұл талант қой. 1 киллмен екінші орынға дейін жетіп келу. Брат, сразу таслаң. 140 болса, сразу таслайма, жігіттер. Гап. 140 болса, сразу таслап берем, жігіттер. Серьезно, лайк 140-қа жеткізіп тастаңыздар. Сразу басылып кетеді ойын, жігіттер. Көп ұзамаймыз, тез бастаймыз.
Так, bizda 4-o'rinda Visa Sport, Jasik Yerika, Furkan Psix, Cho'za 11 kill. Da Furkan 6 kill. Молодец. Так. Jomon emas killlarda yaxshi qilibdi. 14 kill. Так, 14 emas, 11 kill. Oslodan o'tib ketgan deb turamiz matematika bo'yicha. Tak, qarapayim qarakan bizda. 5-o'rinda 3 kill. Tak, 6-o'rinda NKK 5 kill. Так, 7-o'rinda bizda. Да, 7-o'rinda 0. Ishtirmas 18. Так, 8-o'rinda 13 Sport как 0 killlar soni. 9-o'rinda. Так, 4 kill. 10-o'rinda как 13 Sport так 6 kill. 11-o'rinda KK Sport 0. 12-o'rinda 2 kill. 13-o'rinda 95 guruhlardan как 8 kill. Так, 14-o'rinda Kongrad Klanas 1 kill. 15-o'rinda 2 kill qaragangan. Bratva klan guruhlaridan 16-o'rinda 1 kill. 17-da 2 kill. 18-o'rinda KHZ 0. Qarapayim qarakan 19-o'rinda 4 kill menen. Что за o'rin төмен вообще? 13 Sport 3 kill. Kenzodan. 21-o'rinda Temov Hunters 5 kill. Cezar nishattinga qarab Cezar content maker bizning. Да, жигиттер жақында фу стриммен бастайды Cezarda бірге басқа как нормальный темпен жигиттер алып барамыз. Так, 22-орында 13-орында жетер уклары 0. 18-орында, так, 23-орында 1 kill. 24-орында 1 kill, 25-орында как 0. Erkolves bizde top, 13 kill semenin. Bratva tip top, ең көп kill kullanılan 8 kill. Pro Alibek, Ziko. Да, Pro Alibek, Pro Euro'ka ең жақсы Euro'k bizde. Al Ziko olsa Yerka. Так, ең ақыры kill'ді алып топтап берді ғой.
Так, жігіттер, ID пароль салынды. Кіреміз.
Так, жігіттер. Бізде 100 адам елі full. Кімлер бар? Кімлер біздерге сұлу файт көрсетеді. Қане, тема фанташта бар екен бұл жерде. Смеси рухлары бар, андай аз. Сеаза да бар. Так. Минус. Ой, Зико. Назар. Құтқару керек. Да, бег, молодец. Да, давить етпеді. По-братски, по-мужически. Еркекше ойнасек те болады. Да, бектің бір өзі әркі фул составына қарсы. Минус. Ха, шотинг минус. Да, тут килл.